Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін тағы да сіздермен бірге Салтанат, Бектөре және Сара. Бектөре сіздерге арнап бір өлең айтам дейді, ән айтам дейді. Сара қосылады. Ал Бектөре, өлеңіңді айт. Сина сапане, кутапах накане, у него конепат, синавата, синазган. Бек, Сараны күлкісі отыр. Енді Сара айтсыншы, ал Сараға берейік. Сара? Аха. Айтыңыз. Сара? Айтыңыз. Өлең айтамыз. А. Өлең, өлең. Сара, өлең. А, бәсе. Сосын? А. Бектөре, қолыңды былай жасашы, қара. Біз әнеде пирог жасадық. Иә, пирог жасадық. Давай, қолыңды былай жасашы. Аха, енді былай. Былай, былай. Жаса, жаса, дұрыстап жаса. Олай емес, қара, міне. Былай, окей. Сосын былай, окей. Сосын былай, окей. Сосын былай, окей. Бектөре неғып екен осы жаттығуды жасай алмай тұр. Жасы 4-те. Сіздердің 4 жасар балаларыңыз осы жаттығуды оңай жасай ма екен саусақтарыменен? Жасатып көріңіздерші, екі қолын бірдей. Былайынан, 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 былайынан. Осыны дұрыс жасай алмай тұрмыз. Иә, Сара? Жасадың ба? Сараға 9 ай болды. Сара соңғы рет YouTube-қа 5 айында шыққан екен. Енді 9 ай. 4 ай бойына Сара ойбай, шықпапты. Тісі шығып келе жатыр міне. Қолына түскен заттың бәрін жейді. Шашымызды жылады. Көрсек па? Жарайды. О, болды, аха, болды, көрді. Күшті екен дейді. Ой, секірме.